Биыл Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі Сағадат Нұрмағамбетовтың туғанына 100 жыл. Егемендік алған жылдары Қазақ армиясының еңсесін тіктеген тұлға туралы есте естеліктер көп. Қазір саланың басында батырдың шәкірттері жүр. Еңбегімен елге сыйлы болған ер туралы тілшіміз баяндайды. Қатаң талап пен темірдей тәртіп. Бұл қасиеттің өзі байтақ далаға иелік ететін тәуелсіз елді қорғау үшін аздық етуі мүмкін. Ал еншісін енді алып егемен болған жас мемлекетті күзету тіпті қиын. Білегің мен білімің қатар шыңдалу керек, себебі алдыңда шекараны шегендеу міндет тұр. Міне дәл осы ауыр жүкті күллі қазақ Сағадат Нұрмағамбетовке сеніп тапсырды. Қарапайым сарбаздан генерал шеніне дейін жеткен тұлға сенімге селкеу түсірмей қызметін абыроймен атқарып шықты. Сағадат Нұрмағамбетовті күллі қазақ өз халқының батыры ретінде таниды. Ол төменгі сатыдан өз күшімен көтерілген тұлға. Көп сөйлемейді, бірақ дөп сөйлейді. Жағдайдың қиын болғанына қарамастан, ол біздің қарулы күштеріміздің негізін қалады. Оған ауыр қызмет тапсырылды, бірақ еңсере алды. Әскерлердің әлеуметтік жағдайына көп назар аударды. Основалось на глубоком знании природы боя, строгим, требовательным и распорядительным военачальником, крайне нетерпимым к любым проявлениям неисполнительности и недисциплинированности. Сағадат Нұрмағамбетов 1924 жылы Ақмола облысында дүниеге келді. Ұлы Отан соғысына қатысып, Беларусь, солтүстік Кавказ, Украина, Польша майдандарында ұрысты. Тіпті Германияға дейін жеткен. 5-ші екпінді армияның атқыштар батальонын басқарып, Гитлер канцеляриясын шабуылдауға атсалысты. Осылайша бар болғаны 20 жасында Кеңес одағының батыры атанды. Қанды қақсығыстан кейін де қорғаныс саласынан ұзамат, кейін осы тәжірибесін халқының игілігіне жұмсады. Оңай уақыт емес. Сол өмірді соғысын қойғанына біз сондай ризашылымызды тағы да айтамыз. Неге десеңіз, біздің қарлы күштеріміз ол бұрынғысы Кеңес одағының қарлы күштері одан кейін бізге келгендіктен кейін бұтырап кете жаздады алдыңғы уақыттарында. Соны ұстап қалған, оны дамытқан, алға жүргізген біздің Сағадат Қожахметұлы. Оны ұмытуға болмайды. Бүгінде қарулы күштер Сағадат салған сара жолмен жүріп келеді. Осы уақыт ішінде шекара шегендеулі байтақ даланың әр бұрышы күзетулі. Қазір саланы батырдың шәкірттері басқарып жүр. Тұңғыш рет Қазақстан қарулы күштерінің комитетінің төрағасы оған Германияда Потсдам қаласында істі. Сонша қуаныш алып келді маған, ертерек елге барсам екен, ертерек сол кісімен амандасса екен деген арман ойға келді. Сағадат Қожахметұлы қызметте қатал болғанмен айналасын жылуға бөледі. Марқұмның көзін көргендер қатардағы әр сарбазбен, қол астындағылармен етене араласатын деп еске алады. Міне осы биік болмыс Қазақ армиясын мызғымас берік қамалға айналдырды. Батыр 2013 жылы дүниеден озды. Қазір оның атында әскери құрлық институты, сержанттар корпусы мен республикалық әскери мектеп жұмыс істейді. Сондай-ақ бірінші дәрежелі Айбын ордені енді Сағадат Нұрмағамбетовтің есімімен аталады. Бекзат Аманов, 24 кейзет.